Нубик. Соса немене бе болып вақты түсінбедім. Бәріңіз сәлем, қалдан қаласың? Мен Нубик, қалдан қалай менің подписчиктерім? Короче, қалдан қалай? Ой, жерде кәдімгідей кустардың балығы өсіп қапты ғой кәдімгі. Ақыл. Е, Нұрбек, Нұрбек, маған көмектесе алмайсың ба, по-братски? Көмегің керек еді сенің маған. А, көмектесін ба? Не көмек керек саған? Атай өтсе, мен бәрін жасаймын ғой. Мен кереметпін ғой, достар. Достар, мен ең мықтымын ғой, Майнкрафттағы ең профимін мен. Че там, не көмек керек саған? Е, маған не көмек керек дегенде, короче, мына огородтың барлығын жинап берші, по-братски, сәбіздерді. Э, все, стоп, стоп, мә саған, мә саған, мә, птюң, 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 птюң. Е, Нұрбек, қуасың ба, қаш мыналардан. Давай, табол, мұндок, мұнды дәу, мұнды дәу, ха-ха, мұнды дәу, зынды, мұнды дәу. Ойбай. Компот. Мынаның бәрін жаймен алып тастау керек. Ана жерде сулар дейтін, мынау мә, мынаның ішінде қанша мысықтар жатыр ғой. Бәріңе сәлем, қалдарың қалайсыңдар? Мен бүгін Компот. Менің жап жаңа видеома қош келдіңдер. Иә, және лайк басуды ұмытпаңдар. Бүгін біз дейтін кәдімгі өзіміздің фермерлік жұмысымызды жасап жатырмыз. Иә, бұл енді скучно, бірақ бізге ақша керек, әрине, сол үшін біз жұмыс істейтін боламыз. Иә. Қазір осылай бәрін бітіріп тастайтын боламыз, және мыналарды бәрін алып тастайтын, сразу ала берейін, иә, кәдімгі дейтін. Ей, Компот, Компот, сен де маған көмектесіп жібере алмайсың ба? Иә, әрине, көмектесіп жіберемін. Қазір бір минут, иә, қазір бір минут, бір минут, бір минут, көмектесіп жіберемін, көмектесіп жіберемін. Е, Компот, маған да көмектесіп жібере алмайсың ба? Иә, бәріне көмектесемін, бәріне көмектесемін. Күте тұрыңдаршы, қазір бір минут келемін. Компот, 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 короче, дейді, не ғой, маған бір анау аты қалай еді, құрсын, маған алмаз деп бере алмайсың ба? Алмаз дейсің ба? Вот проблема емес, серьезно айтамын. Бар да, мен үйіме кірсең, короче, сандық бар, сол сандықтан ала берсең болады, иә. Мен сосын енді тек қана өзің керектігін, оны бәрін алмасаң болды ғой, иә. Иә, иә, кстати, сосын менің огородымды да ойып берші, по-братски, Компот. Все, все, бәрін істеп беремін ғой, иә, иә, иә. Нубик. Қазір барлығын жауып тастаймын, осыларын жауып тастаймын. Вот, жауып тастадым мен. Әзірге орнын қоямыз, әзірге да былайынан қоямыз, былайынан қоямыз. Вот, әзірге суды қоя саламыз. Вот, вот, осы жуына салады, неме неме өзі жуына жуанады. Әзірге назарына былай жабыстырып қоямыз. Болды, вот, әдемі. Мен флафлана саламын, архитектурмын ғой мен дейтін, кәдімгі бәрін мықты жасаймын. Дәл, дәл кел дейді. Вот, дұрыс, дәл кел дейтін. Вот, ең мықты прям дейтін, ең мықты үйді мен салдым ғой, мен саламын ғой ең мықты үйді. Мынаны деп түсесің, кәдімгі мықты ғой, иә, мықты білемін мен, бәрі мықты, бәрі мықты, иә. Кеттім мен десе, ақшаны ала алайын мен дейтін. Компот. Бұл печкаларды қайда қойсам болады екен, а? Қай жерге қойсам әдемі тұрады екен, а? Мына жерге қойдым, сосын мынаны давайте былайынан қоямын. Вот, барлығы әдемі шығатын сияқты. Вот. И сосын мына жерге екі сандықты, давай мынаны алып тастап, оның орнына, вот, барлығы өте әдемі шығатын сияқты. Вот, өте әдемі шықты. И мыналарды енді дәрігер дейді. Өте дұрыс, дәрігер. Мынаны, аха, мынаны жерге қойдым. Мынау мына жерде тұр. Яғни сандығы мынаның керек емес, мынаның барлығы. Вот, мынаның бәрін сақ қоямын. Вот, барлығы печка, анау мынау барлығы істеп тұр. Все, қазір шетелге барып бәрін бітірген туралы айтсам болды. Нубик. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. О, сақта түспей сразу мен дейтін, кәдімгі көмір табағансың ғой. Мен профессионалмын ғой, мен профессионалмын кәдімгі, бәрін. О, көмірлі табағансың ғой кәдімгі дейтін. Е, ма, мен мықты. О, железо тауып алғансың ғой өзі дейтін, железо. Вот, саған дейтін, вот, железо тауып алғансың кәдімгі. Мен бәрін білемін, мен железоны білемін мен кәдімгі. Вау, көмірден, е, мама, вау, немене мен натура Майнкрафттағы ең профессионалмын ғой. Мен просто адамдар менсінбейді, а то мен профессионалмын ғой. Мен ауыл, мен профессионалмын, мен ведь мен газ көмірлерін бәрін алып, мен дамып, мен профессионал өліп тастасам, мен промын ғой, мен промын негізі дейтін. Оны ешкім бағаламады, бірақ иә, көрсетемін мен сендерге. Компот. Тек қана көмірлерді алмай ақ қояйыншы, хотя былай о, мына жерде кәдімгі изумрудтар тұр ғой, базар жоқ, кәдімгі изумрудтар таппағалы көп болып еді. Кәдімгі изумруд, о, үш изумруд дейді, о, бес изумруд кәдімгідей. Ой, мынау уже алмаз дейтіннен шаршап кеттік қой, немене шыға береді, шыға береді. Ой. Ой, немене бәрі бүкіл жерде алмаздар шығатын болып кеткен ма? Надо түсінбеймін мен. Маған керек изумруд, немене немене береді? Мына алмаздар шығады. Хотя ала берейікші, мақұл, керек болып қалатын шығар бірдеңкеге. Мақұл, ала берейік барлығын дейтін. Бір керек бір бірдеңкеге керек болып қалатын шығар, хотя, ну, кім білсін дейсің. Көмірлерді вообще қажет жоқ негізі дейтін. О, мына жерге факелдер қойып кетіпті біреулер дейтін. О, шығатын жол екен мына еще. Нубик. Саған келмейді вообще ғой деймін өлі. Нубик, сен әлі жұмыс жасап болмадың ғой, не қуатсың вообще, не жылай бересің, жұмыс істесе дұрыстап. Жұмыс істемеймін, тамақ істеп кеттім мен, тамақ істеп қойдым дей алмай, мен сен күшің қаласа істейсің, мен сендер үшін жұмыс істеп жатырмын, сендер маған тамақ істедім деді ма, кәне мен давай кет тамақ істеймін, қарным ашып кетті мені. Қалай айтасың, сен дым жұмыс істемедің, не алып тұрсың, Нубик, басты ауыртпа, давай жұмыс істе. Жұмыс істемеймін мен, давай, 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 мен қазір тамақты тамақ дайындап қойдым ғой, сендер лағын дайындап қойғансыңдар ғой, білемін ғой, давай, рахмет, рахмет, иә, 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 сендер үшін тырысып жатырмын ғой мен, барлығы сендер үшін ғой, иә, иә, давай, давай, кеттім мен, тамақты алып салайын, тамақ салайын, сосын жұмыс істеймін, а то салсақ кеттім ғой мен дейтін, а то болмайды, ана шетелдер кәдімгі жұмыс істетіп қалды ғой мен дейтін өздерінше. Компот. Ей, Компот, қашан үйге қайтасың? Мен сені күтіп шаршап кеттім ғой. Қашан қайтасың дегенде, қазір мен ең соңғы, яғни ең бір қалай айтсам болады, қазір мен ең соңғы бір стак жинап алайын, сонымен қазір үйге барамын, иә, сен бара берсей орманға, то есть үйге бара берсей. Үйге бара берсе дегенде, короче, тамақ дайындап қойып едім ғой, сен бізге енді көмектесіп жатсың, енді біз саған көмектессек деген сияқты тамақ жасап қойып едім. Жүрсе, ішіп алсайшы. А, қазір барамын, күте тұрайық, қазір, қазір, қазір 1 минут, 1 минут жасап алайын, қазір мынаның барлығын, мынаның бәрін жасап алайын, иә, қазір барамын ғой, уайымдамаңдар, мен дейтін қазір ол үш кеш батып жатыр екен, нормально, нормально, қазір факел де бар деген сияқты, қазір бәрі, бәрін алып барамын ғой, менде бір ақ сақ қалды, иә. Все, все, Компот, күтеміз ғой, хотя рахмет саған. Иә, иә, әрине. Нубик. Ла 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 күн, шетелде күндерің жақсы өтіп жатыр ма? Сөйлессе, аса сөйлемес, не не саған өтіліп саласың, бәрін өтіп тастаймын ғой кәдімгідей. Мынаны қалаңдар. Нубик, көмектесші маған, көмектесші. Фу, мә, көмектесемін саған, тұл сүйем қазір маған. Маған дейтін кәдімгі сүйем саған. Сөйте, сөйте, саған көмектесейін ба, сөйте, көмектесейін ба саған? Иә, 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 Нубик, көмектес, мен қазір тұншығып қаламын, бол, көмектес, көмектес маған. Ля, ля, көмектесемін, күте тұр, күте тұр, күте тұр, қазір көмектесемін саған, мә, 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 саған көмектесіп жатырмын, жедел, күте тұр. Вот, мә, саған, во, көмектестім, өлмедің бе, жедел, қайдасың? Топас, Нубик, не істеп жатсың, қуасың ба, өлейін деп қалдық қой. Ә, сен әлі өлмедің бе? Мә, онда мә саған қазір зал, мә, өл ал. Достар, өліп қаласың ғой барлығын, мә саған, мә. Мә саған, кәні өлдің бе, жедел, өлді анау. Мә. Май, өзің сен маған көмектессек болады, керек па, маған өзің көмектес. Дұрыс па, жедел, дұрыс па, дұрыс па, мә саған, мә саған. Исак бас, мә сен өлесің, менің үйім тек қана менің үйім ағаштан жасалмаған. Ха, ха, да бәрін жұлып тастаймыз. Мә, мына жерлерін, мә, мә сендерге, мә саған, мә, мә, мә саған. Мә, вот, мә сендерге, мә сендерге, ха, ха, вот. Зайыл, давай, вау. Компот. Ла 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 ла. Что жазады мынау? Көмектесіңдер, о, Компот, Компот, көмектес, өлейін деп жатырмын, Компот, көмектес тезірек. Все, все, тезірек көмектесемін. Ё-ма, чё ты, не істегенсің дейтін. Давай, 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 шық, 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 давай, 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 шық, шық, шық. О, о, Компот, Компот, о, Компот, рахмет саған, ема, сен мені кәдімгідей құтқардың ғой, ема, Компот, рахмет саған кәдімгідей. Сен болмады, ешкім көмектеспейтін еді маған, рахмет саған. Все, все, көмектесу керек екен, кәдімгі сен жетелсің деген сияқты. До, давай қаш, мен дейтін мына жерді полный жауып жіберейін, өзің жабасың ба? Давай, давай, берсе өзім жабамын ғой, рахмет саған, Компот. Все, все, оқасы жоқ, бәрі нормально, давай, аха, сау бол. Ема, қуама бір бір ғой, ішке кіріп кеткен емес. Бүгінгі видеомыз осымен сол аяқталды. Бүгінгі видео сіздерге ұнаған болса, лайк басып, аны тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де осындай бір видео шығады, сол анаға тіркеліп кетсеңіздер болады. Және мен аналыма тіркеліп кетіңіз, өтініш.